Бұғын. Ханым. Сізбен сөйлесуге бола ма? Уақытыңыз бар ма? Шынар апай. Сізге не болған? Неге бұлай сөйлеп тұрсыз? Мен жұмыстан шығамын. Неге? Не болып қалды? Мен енді бұл жерді жұмыс істей алмаймын. Басқа жерге жұмысқа орналасамын. Берік те кетеді. Неге? Қайда барасыздар? Солай болу керек. Сізді біреу ренжітті ме? Жоқ. Ешкім ренжіткен жоқ. Рахмет көп. Шынар апай, шыныңызды айтыңызшы, не болды? Мен сізді мүлде танымай тұрым. Мен де сізді танымай жүрім. Шынар апай, мен түсінбедім, не айтып тұрсыз? Өкінішке қарай Айсұлу ханымның айтқаны рас екен. Сізге керек осы екен ғой. Билікті қолыңызға алысымен өзгеріп шыға келдіңіз. Әмір беріп сөйлеп, қатты айтатын болдыңыз. Мен барлығын түсінем. Біз пендеміз. Періште алтын көрсе жолдан таяды дегендей. Шынар апай, мен сондайға қияс салдыңыз ба? Айсұлу апай айтты екен деп ойыңыз өзгере салды ма? Айсұлу ханымның сөзінен емес. Сіздің ісіңізден. Шынар апай, маған мұның бірі де керек емес. Үйде, көлікте, компанияда. Менің мақсатым қаншағаның мұрасын, еңбегін ешетпеу. Сақтап қалып, басқа түкте емес. Мен бас тартқам, бірақ әлі алмады. Маған қырсығып ерегісіп жүр. Сонда менің не істеуім керек еді? Айтыңызшы. Әлі сияқты күл болмасаң гүл бол деп жүре беруім керек пе еді? Сізге қаншағаның отбасы маңызды емес пе? Маңызды. Сонда менің осы істегенім дұрыс емес деп тұрсыз ба? Дұрыс. Толқын. Кешірші мені. Мен барлығын дұрыс түсінбеппін. Сен туралы жаман ойлағаным үшін сенен қатты ұялып тұрмын. Шынар апай, менің осы үйде сізден басқа жанашырым жоқ. Менің басқа ешкім жүр. Мирас әлі кішкентай. Әлидің жүрісі болса анау. Зәуре апай, бірде көл, бірде шөл. Мені тастамаңызшы, өтінемін.